Қазір әлеуметтік желіні ашып қалсаң, жасы да, жасымсы да бір түсті күйініп, қолдарына тағамын ұстап, сауық сайран құрып жүргендерді көресің. Ол аз десең, жүптілігін жұртқа жайып, оның жұмысын бүкіл әлемге жария ететіндердің жазбасынан көз жаңылысады. Батыстан енген бұл жаңашылды қазақтың дәстүріне ене ала ма? Рабиға Бақытжанқызы зерттеп көрді. Цветная вечеринка. Түрлі түсті отырыстың ерекшелігі сол, алдын ала, бірақ жасырын түсті таңдайсыз. Сәйкестендіріп, азық түлік алып, соған сай кейінесіз. Қазір хит болған бұл отырысты біздің қоғам жатырқап жатқан жоқ. Керісінше, бейне таспалап, әлеуметтік желіге жарыса салып жатыр. Мәдениет танушы да мұның еш әбестігі жоқ деген пікірде. Заманына қарай адамы, заманына қарай дәстүрі болатынды ескеру керек. Ескі мен жаңаның синтезін жасап, яғни бұрынғы біздің дәстүрлі ерекшеліктеріміздің символдық рәсімдік ерекшеліктерін қабылдап, және де сол қазір халық ішінде кеңінен қолдау тауып жатқан, заманауи көрініп жатқан белгілерін алып, соларды біріктіріп, жаңа бір формалар табу керек деп ойлаймын. Өз ғұрпымыздан бөлектеу батыстық тағы бір дәстүр енді. Ол гендер пати деп аталады. Ағылшынша гендер адамның жынысы деген мағынаны білдіреді. Яғни аяғы ауыр келіншек шаранадағы құрсағының жынысын күйеуіне, қалауынша достары мен туыстарына сүйіншілеп тосын сый жасайды. Жағымды жаңалық, яғни адамның қиялына байланысты шардың, торттың түсімен немесе басқа да атрибут болуы мүмкін. Біз шарды таңдадық, қазір көрейік. Бір, екі, үш. Қоғам өзі керек болса алып, керек болмаса өзі тарихтың сүзгісінен өте алмаса қалып қоятын дүниелер қой. Бізге ғасырдан ғасырлар жеткен өз мерекелерімізді аз емес. Енді соны үлкендеріміз осы жерде кішкене жастарға тәйіттеп, тиіп, жалаулатып алып кетпей, кішкене тізгінді тарта ұстасақ, бұл да бірте-бірте қалып қоятын шығар деп ойлаймын. Гендер пати деген енді қатты бір неміз сияқты. Бізге жат нәрсе сияқты, бірақ істейді соны істеп жатыр ғой жастар. Әзірге жастарға үштеме айтып үлгере алмайсың. Ғылым дамыған, заман басқаша, уақыт басқаша. Қазір интернет дегеніміз бар, инстаграм дегендерің бар. Ерлі зайыпта деп өзінің ортасында сақтау керек. Оны біреуге айтып, оны интернет арқылы бүкіл жарияладың не қажеті бар? Жұртқа көрсетіп оны деген сұмдық. Неправильно это. Наоборот, жасырат деген обычно. Көз өтпесін деп. Разнообразие дегендей. Мен жол қызық емес пе, наоборот. Бәрі жиналып, одинаково киініп, көңілдерін көтеріп, как говорит, мечта это нормально. Ол нормально. Біз запыт болайын дедік қой уже. Қазақтың тал бесіктен жер бесікке дейінгі ғұмыры салт дәстүрге негізделген. Ол жазылмаған заң секілді. Дегенмен дәстүрдің де озығы мен тозығы бар. Түрлі түсті отырыс бұрынғы бастаңғы гендер пати құрақ шашудың заманауи түрі деп ой түйді мамандар. Қалай десе де таңдау әр адамның өз еншісінде қалмақ. Рабиға Бақытжанқызы, Олег Федоров, Астана Таймс.